Златые горы майя. Дәні мен пайдасы, міне осы маңызды. Аш жүрген жер береке деген мақал бар. Шынымен де дастархан адамдардың басын біріктіріп, ұрсып қалған адамдарды достастыра алады. Армағайын эфирде сиқырлы асы бағдарламасы және оның жүргізушісі мен есімім Игорь Сахар. Ең алдымен студияға Версаль мейрамханасының бас аспазы Манас Сықақты шақырамын. Манас, түрлет, көңілің қалай? Керемет. Қуаныштымын сен көріп тұрғаныма. Енді қуаныштымын. Сонымен бірге құрметті көрермендер, бүгінгі қонағымыз әнші актриса Кәмшат Жолдыбаева. Кәмшат, тағы да бір қырыңнан таныстыруды ұмыттық, және де теле жүргізуші соңғы уақытта осы қырыңнан да танылып жүр. Бүгін ас үйдің шебері дейсіз. Керемет. Жан жақты сегіз қырлы бір сырлы қызымыз. Сонымен Манас, қояр сұрағым, біз бүгін қандай ас түрін әзірлейміз? Бүгін біз алмұрт қосылған үйректің төс етін қуырып дайындаймыз. Ол үшін бізге не керек? Ол үшін бізге ең маңызды үйректің төс еті. Екі данасын таңдап алдық. Одан кейін алмұрт, мята жапырақтары, және құлпынай, және бальзам қышқыл суы, және май, бал керек. Керемет. Олай болса. Ең қарапайым азық түліктерінің түрін. Ең қарапайым. Ең қарапайым. Барлық жерде табылады. Мына жерге тұра салайық. Біздің серіктестеріміз «Три желания», «Шедевр» және «Златые горы» брендтермен «Eurasian Foods Corporation» компаниясы. Осы өнімдермен әр тағамыңыз дәмді шығатына күмәніміз жоқ. Ал біз тағамды жасауға кірісеміз. Манас, неден бастаймыз? Ең алғаш, мен сіздерге тапсырма берейін. Кәмшат, тұжымсайықшы көбірі. Тапсырма, мен ойласам, тек келіп қарап тұрасың ғой деп басын. Кәмшат, егер тамақты жиі дайындайсыз ба? Сол сұрақ қызықтырып тұр. Тамақты негізі аш қалмау үшін, иә? Сіздер қатар тұрып, әңгіме барысында дайындай беріңіздер. Өзі дайындалған тағамды әзілмен дайындайтын сияқтысыз, иә? Жоқ, негізі тағам дайындаймын, тағам өте көп дайындаймын. Алмұрттың қабығын аршып. Алмұрттың қабығын ашып, қалай тұраймыз? Дәнінен ажырата берейік. Қабығын ашып, дәнінен ажыратамыз. Болды, қосылған сияқты. Сізге одан да қаттырақ керек. Оңға дейін мен үйрегімді ақырында бастай берем. Кәмшат, өзі қай елдің тағамдары өзіңізге ұнайды? Жақын дегенде енді өзіміздің тағамымыздан жақыны жоқ қой. Ал ұнайтын тағамдардың арасында қайсысы бар? Енді бар ғой, Игорь, мен шынымды айтайын, мына елдің тағамы, мына елдің тағамы деп бүйтіп бөліп жатпаймын да. Жаңа сұрадың ғой, үйде көп дайындайсың ба деп. Алдыма не қойды, соны жей беремін дейсің? Жоқ. Ұндайым да жоқ. Мен көбінде жаңағы буға, бұқтырылған тағамдар жақсы көремін. Май берсеңіз. Әлбетте. Балықты өте жақсы көремін, яғни теңіз өнімдерін жақсы көремін, көкөністерді, жемшетектерді жақсы көремін. Сондықтан да кез келген елдің мейрамханасына барсам да мен бәрібір сұрайтыным сол. Пайдалы, нәрлі тағамдардың. Сондай құрамы сондай болу керек тағамның, қалай болғанда да. Құрылған ондай тағамдарға арасында болады енді, қатты қалап кетесің сондай кездерде. Әй, жақсы, әкеле салшы сол бір қуырдағыңды деп айта саласың. Бұлай көбінде таңдаймын. Өзі бір арнайы диета ұстап. Бұл, мен ойымша, бұл диета емес, бұл денсаулыққа деген өзіңнің немқұрайлы қарамауың. Қазір... Манас, қазір 5 секунд. Манас бұл жерде бір ерекше әдістер жасап жатыр. Біз қазір тұздадық және бұрыш қостық, иә? Иә, қарапайым әдіс. Тұз, бұрыш және... 1-2 минут ұстап тұрып. 1-2 минут тұзын сіңдіріп аламыз. Майды көп құймаймыз, жеткені үйрегіміздің бір қабат майы бар. Майылы, иә. Майы шығады. Манас, негізі неге міндет түрде маймен алу керек болды ма? Сонда нені үйректің етін? Иә, өйткені жалпы үйректің өзінің төс еті құрғақ болып келетті. Маймен құрып, және осылай маймен дайындасақ, ол бір-біріне жанақ сіңіп, құрғақ болмайды дайындалған кезде. Майын алып тастасақ, ол құрғақ болып қалады. Кәмшат, өзі майлы. Әрине, қызық. Мен болсам жоқ, мен міндет түрде айтар едім, маған майы керек емес, тек қана етінен ғана пісіріп беріңізші деп айтар едім. Олай да болады, әрине. Кәмшат, сол майсын тағамдар жасы көретін сияқты. Кәмшат, енді көпшілікті қызықтыратын сұрақ, сені көпшілігі таниды, алайда өнер жолына қалай келгеніңді көбісі біле бермейді.
сол жайында айта кетсек, қалай басталды жалпы? Өнер жолы жалпы менде кішкентайымнан. Менің отбасым өнерлі, анам биші, әкем бұл да музыкант, табиғатынан өзі. Төртке бөліп, дәнінен ажырата берсеңіз болады әңгіме барысында. Иә, мен істей берейін, иә, осы алмұртты өзім мойын малайын. Менің әкем, әкемнің ағалары, інілері, бәрі-бәрі өнер жолында жүрген, өнер азаматтар, өнер жолында жүрмесе де өнерлі өте. Сұрайтын болды. Жолдыбаевтар ансамблі деген ансамблмен кезінде көп... Ең әдемі жапырақтан таңдалыңыз, үзім алсаңыз болады. Кезінде Жолдыбаевтар ансамблі деген ағалары бар, інісі бар, келіндері бар, барлығы қосылып, олардың бала-шағасы бар, бәріміз гастрольге шығатынбыз. Сондықтан мен кішкентайымнан бұл өнердемін. Сол салаға жақынсыз. Сол салаға жақынмын. Өнер осы дүниеге келгелі сол көріп жатқаным сол сахна, би, ән. Сондықтан да жалпы өнерге солай келдім. Ал үлкен сахнаға әрине бұл ешкімге құпия емес. Бұл Алматыға келген кезде менің ең сәтті өнердегі қадамы мүмкіншілік бұл өнердегі бұл әрине Баян Мақсатқызымен келді. Менің продюсеріммен кешуге қалай келдім. Басында мен кешуге келмегенмін. Мен басында «Ғашық жүрек» фильміне кастинг жүріп отырғанын естіп, қасымда сіңілім бар, құрбым бар. Сонда бір 2010-2011 жылдардың шамы? 2000 тіпті 2010 жылдар. 2010 жылдар. Сонда біраз болмады той. Енді қалай? 5 жыл болды. 5 енді 2009-да келдім, Егір. 2009-да келдім, біраз болды. Келдік, Айданамен ол кезде бірге келдік, бірақ бір жыл бойы сол офиста жай жүрдік, ән айттық, би биледік, біз бірден кешу тобына келген жоқ. Кішкене өз өнерлеріңізді шындадыңыздар. Шындадық, иә. Манас, біз не істейік қазір? 5 секунд. Не істеп жатырмыз? Біз мына майым, ысыған майымызды былай арасына құйып жібердік. Иә, біз қуырып алдық, маринатталған. Және бір ерекшелігі үйрегіміздің майын жоғары қарай қаратып саламыз пешімізге. Өйткені жаңағы майы пісіп ерген кезде жаңағы құрғақ төсетке сіңеді. Дәмі, тұзы барлығы сіңіп, керемет дәм береді. Мен мына жапырақтарды өзіңіз айтқандай турадым. Қамшат алмұртты дайын, ортасынан екіге бөлсек болады. Жоқ, ұзынынан бөлейік. Оғанға дейін мен пешімізге салып қойын. Пешімізге неше минутқа салам және неше градус? 180-185 градустық температурада. 5-6 минут шығар, е? 7-8 минут уақыт жеткілікті. Жақсы, 7-8 минут уақытқа салдық. Оның осы уақыттың аралығында не жасаймыз? Осы уақыттың аралығында... Шөптер дайын. Иә, шөбіміз дайын. Осы табада қатты майымыз неткен жоқ. Осы табада біз тұздық дайындап аламыз. Тұздық осы алмұрт, бал барлығы қосылып. Алмұрт, иә. Бұл өзі бір гарнир болайын деп тұр, иә? Бұл гарнир, иә, және соның ішінде тұздығы болады. Гарнир бәрі бірге болады. Неден бастаймыз? Бұл жерде турайтын заты жоқ сияқты. Иә, турайтын заты жоқ. Негізі мына жидектерді, не істеу керек болады? Екіге бөліп турасақ болады. Кәнекей. Бір бөлігін бересіз. Сізге бір түйір үлкен құлпынайды қалдырасаңыз, оны әшекейлеген керек болып. Оғанға дейін мен алмұртымды құра берейін. Қамшат, енді... Алмұрт құрам деген сондай бір ерекше естіледі кетті. Қалай келгеніңіз белгілі болды бізге. Және көрермендерге кеш ютубында 2010-2009-дан бері өнер көрсетіп келе жатсыз. Ал жалпы кетуіңіздің себебі неде? Соны айта кетсек, соңғы уақытта халықты шулатқан бірден бір жаңалық десек болады. Иә, кетуімнің себебі ол да құпия емес. Өйткені әрине бірден журналистер оның себебін білуге ұмтылды. Ұрысты, керісті, бір нәрсе бөлісе алмады деген сияқты. Ол оның барлығы сырттай пікір ғана, сырттай халық міндетті түрде, егер де біреу-біреуден кетсе, міндетті түрде ұрысу керек, ренжісу керек, әйтеуір бірдеңе болу керек деп ойлайды. Жоқ, Баян ханымның өзі де өзінің пікірінде жақсылап, ашық бәрін шындықты айтып берді. Баян ханымның өзінің сондай бір шешімі болды. Мені өз басыма, өзімді қожа қылып жіберу. Өйткені ол кісінің пікірі бойынша мен... Сала беріңіз. Біреуін қалдыр. Біреуін қалдыр. Оны жанақ салатыңыз жанақ салып беріңіз. Керемет.
Айта беріңіз. Мен, яғни, өз-өзімен арғарай жұмыс жасап кетуге дайынсың деп айтты. 5-6 жылда еңбек еттіңіз. Оның өзі бір жеткілікті болды. Дегенмен, Баян Мақсатқызымен бұғанға дейін жасаған әншілер кеткен кезде қазір кішкене үн-түнсіз қалды. Сіз солардың қатарына қосылып қалам деп қорықпайсыз ба? Игорь... Қандай-қандай сұрақтар қоясы? Өзі бір аспаздық бағдарлама еді, шоу қыл жердіңіз деп. Сыр сұхбат дейсі бар. Енді бір Алланың қолында. Тек қана жақсылыққа сенемін. Ойлаймын, бұл тіпті менің бір аяқты болды бәрілгін жауап кеткен жерім деп ойламаймын. Осы күнге дейін, әлгінге шейін, және жалпы өмір бақи мен бұл кісілерді құрметтеп өтемін. Өйткені, яғни, олар болмаса, мен бүгінгі Кәмшат Жолдыбаева болмас едім. Кәмшат, қазіргі уақытта сіздің продюсеріңіз бар ма? Жоқ. Әлде өзіңіз жеке мен, қазір өзімен өзім бұл айтқан. Продюсермен 6 жыл бойы жұмыс істедім. Мен ойлайым, бұл жақсы бір сондай мезгіл деп. Мына өзіңіздің жеке шығармашылығыңызда, шығармашылығыңыздан туған бір әнді қашан естейміз? Әзірге сіз Баян Мақсатқызымен дайындаған еңбектеріңізбен жүрсіз, е? Екі әнім, сол бірінші әнім үндістеліндегі пия-пия, е. Екінші әнім Махаббат дастаны. Бұл әндер, яғни сол қабырғада жүрген кезде шыққан әндерім. Келесі ән қазір дайындық үстінде. Қандай тез ырғақты болады. О, керемет. Жыламаймыз. Жақсы. Біз Манас барлық... Не деген әдемі. Алморт барлық көкөністерімізді қостық. Енді бұл бал ертілген бал болды, е? Бұл ең керемет сәт. Алморт жидектеріміз барлығы қуырылып болды. Қуырылып болған кезде бал құйып карамелдейміз. Карамелдедік. Міне кішкене су шықты. Мята жапырақтардың жаңағы иісін, дәмін келтіру үшін салуымызға болады. Қаламасаңыздар, салмай қойға да болады. Кәмшат, осындай тағамдарды үйдеріне дайындайсыз? Мен ойлайым, бұл тағамның өте жандай, дәрумендік жағынан өте бай деп. Дәруменнің барлығына бай, қазір мерзім бәрі. Құстың етінің өзі, бұл таза ағуыздың өзі қаншама көп құстың етінің. Осы етпен тәтті нәрселерді араластырған өзінше бір микстерге қалай қарайсыз? Өте жақсы қараймын. Мен жалпы әртүрлі жаңа бұл жаңа өнердегі бағыт болсын, киім жағынан болсын, макияж жағынан болсын, сол сияқты тағам жағынан да мен... Жаңалық қағымарсыз бір сізбен. Жаңалық қағымарсыз. Оған дейді мұрза, ең бір әдемі тарелкемізді алып дайындап берсеңіз болып бізге. Кәмшат, қайсы тарелкені өзіңіз таңдаңызшы кен? Менің ойымша мынау әдем болатын сияқты. Жақсы. Кәмшат Жолдыбаеваның таңдауы бойынша біз осындай әдемі мінекей әжірге қояйық. Әдемі керемет. Мінекей. Енді қоюландырып аламыз. Қоюландырып алсақ, тағамыз дайын деп есептеуге болады. Құс қанша уақыт пісу керек? Құс етіміз шатырлап, айғылып жатыр. Бір-екі минут дайындасақ, жеткілікті сияқты мен дауысын естіп тұрмын. Бір-екі минут барда тағы бір сұрақ қоя салайын. Киім деп жатсың, өзі бір стилистердің көмегіне қаншалықты жиі жүгінесің, әлде өзіңнің бір табиғи берген сондай бір стилім осындай деп қадалып қалғым келмейді. Мүмкін әзірге мен ізденіс үстінде шығармын, сол бір стилімді таппаған шығармын. Бірақ дегенмен де, егер де мен көріп тұрсам, жаңа стилес келіп, кәдімгі жұмыс істегісі келіп сөйтіп тұрса, мен оған еркіндік берем. Көрек, мен жаңа қырымнан көрінемін. Сіз мысалға сахнада жүргенде кейбір әншілер өмір шаш қимайым, өмірі қас қабағынды өзгертпейім деген сияқты бір шарттар қояды. Сізде сондай бір талап шарттар бар ма? Мен көбінде шектеулерге қарсымын. Мен еркіндікті жақсы көремін. Мысалға ертең сізге менікіндей шаш үлгісімен шашыңызды ақшыл қылып шығып кетсе. Мен бар ғой, негізі сондай бір рөлді армандаймын. Кинода егерде бір шашын қиып тастап, бір тіпті мүмкін татуировка салып алып. Кішкене семіріп алып деген сияқты, арықтап мүмкін. Енді шашын қиып тастаған кезде семіру кішкене бір түрлі сияқты. Бірақ дегенмен, керісінше спортпен айналысып шашын қиып тастап, сондай бір рөл болса, қуана ғой. Қымбатты режиссерлер, құлақтарыңызға алтын сырға, Кәмшат Жолдыбаева. Шашын қиюға. Әзір. Әзір. Енді Манас, қалай тамағымыз дайын болған сияқты? Тамағымыз. Кәмшат екеуміз әңгімеге беріліп, тамақты да дайындамаған сияқты.
Мен алмұртты ғана естім. Үйде де осылай ма, Кәмшат? Жоқ, үйде барлығы өзім мойында. Егер де мен тамақ дайындасам, мен тамақ дайындаймын. Мен дайындамасам, мен кірсім келмейді. Көп енді өзіңіз дайындаған тағамдардың арасында түсінуім бойымша кішкене жеңіл, денсаулыққа пайдалы тағамдар болады. Үйде үшеусіздер, е? Үйде үшеуміз. Мен, сіңілім, інім. Ініңіз бар. Олар да қазір өнер жолында. Олар да өнер жолында. Сіңілім де әнші, актриса. Інім керемет музыкант, домбыранды, гитарынды, барабанды да ойнайды. Өз әншілікке оқып жүр, биге барып жүр, әйтеуір. Болашақ үлкен өмірге дайындық үстінде. Керемет. Манас, біз не істеп жатырмыз? Кәмшат, үйреніміздің кішкене дайын емес екен. Уақытымызды үнемдеу үшін. Оның арасын кесіп-кесіп тездет жіберейік. Негізі бар ғой, шетелдіктер шикі етті жеген жақсы көреді. Бірақ бізде емес. Жалпы негізі жақсы көрсеңіз, үйректің етін. Қаншалықты дұрыс осы етті шекілей жеген? Жалпы шикіде емес, қызыл сөлімен жеген пайдалырақ негізінде. Бірақ ол үшін еттің сапасында кепілдік болу керек қой? Еттің сапасында кепілдік, одан кейін жаңағы маринатыңызға да байланысты. Жақсылап тұздасаңыз, тазалықты сақтап, алдын ала жуып алсаңыз, және сертификатталған тағамдар, азық түліктер алсаңыз. Өзіңнің малың болса тіпті кереметсіз. Өзіңіздің малын сойсаңыз, мүлдем жақсы болады. Құмбатты көрермендер, біздің отандық өндірушілерді қолдау мақсатында отандық өнімдерді сатып алыңыздар. Және де біз бүгін дайындаған тағамдардың барлығын сіз kusnata.kz және khabar.kz сайттарынан таба аласыздар. Мен Нельсон Пенния, шедевердің қалай жасалатындығын айтып берем. Ең жақсы жаңалынған майды үш рет сүзгілейміз. Бұл рафинация этабында барлық артық заттар кете, ал бізге тек қана май қалады. Ішінде шөгіндінің пайда болмауы үшін оны қатырамыз, және соңында бөтен дәм мен иісті жоямыз. Сонымен біз шедеверді сіздің тағамдарыңыздың табиғи дәмін айқындайтын жоғары сапалы майды әзірледік. Май болса тек қана шедевр. Сонымен құрметті көрермендер, біздің тағамымыз дайын. Манас, қалай-қалай тездетіп айта кетсек жасаған? Тез-тез, әйтпесе мен жегім келді. Ең қарапайым әдіс, маринатталған үйрек етін қуырып алдық, одан кейін пешімізге 7-8 минут ұстап алдық. Тұз, бұрыш, одан артық ештеңе керегі жоқ. Тұздығы мен гарнирына жаңағы алмұртымыз. Бал қостық, алмұрт, жидектер қостық. Ол тәтті болғандықтан кішкене бальзам қышқылын қосып жібердік тұзын келтіру үшін. Өйткені бұл еттен жасалған тағам ғой, үйлесімді болады. Сол себепті әдемілеп, әшекейлеп қойып, ең пайдалы деген жаңағы ағзамызға өте керемет пайдалына. Шөп. Жай шөп емес, қызылша жапырақтары, және мята жапырақтарын таңдап алдық. Сонымен біздің тағамыз дайын, Кәмшат, қыздың жол жіңішке, кәнек. Жақынырақ қойып жерейін. Жақынырақ, иә. Мана сөзіңізде, сонымен. Сіздерге жол бердім бірінші. Еті де дайын барлығы. Бұлай. Алмұртынан жүйді ұмытпаңыздар, шөбінен жеңіз артынан. Мөте дәмді. Ет, сондай бір тәтті қышқылды соуспен, е? Үйлесімі бар ба әйтеді? Барлығы үйлесімді, е. Әйтпесімді, байындап жатырмыз. Өте дәмді, құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп тұрғанда аса көп уақыт кетпейді, және өте пайдалы тағам. Ал біз дәл қазір екінші тағамды әзірлеуге көшеміз. Үйректің төсетіне тұз, бұрыш қосып, маринаттап өсімдік майында қуыруға жет. Қуырылған үйректің төсетін пеште 180 градуста 7-8 минут пісіру керек. Алмұртты қабығынан ашып, ұзын етіп турап, қапада қуырған дұрыс. Оған жидектерді бал мен жалбы жапырақтарын салып бұқтырған жөн. Пеште піскен үйректің төсетіне дайын болған тұздықты құйып, ұсыну қажет. Астарыңыз дәмді болсын. Құрметті көрермендер, сыйқырласы аспаздық бағдарламасы жалғасуда. Бізбен бірге ас әзірлеп, ұнаған тағамдардың рецептерін жазып отырсаңыздар болады. Сонымен, Манас, біз екінші тағам түріне көштік. Ол қандай тағам түрі, және ол үшін бізге қандай тағам түрлері қажет?
Бүгін ерекше салат болмақшы. Салаттың бір бөлігін кәмшат жеп тұр, асыңыз дәмді болсын. Сонымен? Ерекшелігі бұнда жидекпен көкөністерді үйлестірдік. Барлығы қосылды. Жеміс жидекпен көкөністерді үйлестіріп, бір балғын салат түрін жасап шығарамыз. Бүгін бәрін үйлестіріп жатырмыз. Бүгін үйлесімді күн барлығы. Жақсы, олай болса неден бастаймыз? Үшеуімізге де жұмыс табылатын сияқты. Үшеуімізге де жұмыс көп. Қазір қиярдан, қияр, қызанақ, алма, лимон қышқылы, араластырғанға қара өрік, жүзім, және жапырақтар, әртүрлі қырық қабат, қызыл түрі. Қызыл түрі, е? Қызыл түрін таңдап алдық. Бальзам қышқылы, және майымыз қажет. Сармай керек, е? Мүмкін зәйтін май. Өсімдік май. Өсімдік май. Жақсы, неден бастаймыз? Қайсысын тұраймыз? Қалай тұраймыз? Мынаның барлығын қазір ұсақтап тұрап алайық. Мен сізге бір данасын көрсетейін. Мынаны алып, бұны үшке бөліп, және төрт бұрышты шаршығып тұрай бересіз. Кәмшат ханымға қызанақтарымды беріп қояйын. Қызанақты да көрсетіп жіберсеңіз, қалай тұрады? Мына бастарын алып тастаймыз. Алып тастаймыз ба? Иә, қажеті жоқ бізге. Және шаршыға сәйкес осы төрт бұрыштап кесе берсеңіз болады. Өте керемет қызанақтар екен, маған ұнап жатыр. Оған дейін мен бір араластыратын ыдысымды алып алайын. Енді дәл Манас сияқты шебер. Шеберлікпен турай алмаймын, дегенмен тырысып көрейін дейсіз ғой. Кәмшат, осы гастрольдік сапарларда қыздармен жүргенде бір өзіңіздің тағам дайындайтын кездеріңіз болды ма? Себебі алыстағы ауыл аймақтарға барған кезде ол жақта сіз енді үйреніп қалған, мейрамханалар бола бермейді ғой. Игорь, біз сонда да бәрібір еркелейміз. Басқа жаққа барған кезде үйдегі де емес, біреулердің дайындап әкеп бергенін жақсы көресің. Сондықтан да мейрамхана болмайды емес, әр жерде болады екен. Болмай жатқан өзінде қазақ халқы, қонақ жай ғой, үйіне шақырады, үйінде дайындап береді. Сондықтан да тамақ жағынан бізде ешқашанда қиналып көрген емес. Мәселе тұзындамаған. Кәмшат, енді әрбір әйелдің өзінің бір мақтанарлық, мақтанып жасайтын бір тағам болады. Сізде ол қандай тағам тұра? Менде ол буға дайындалған сөмғаның еті. Керемет. Оның ерекшелігі неде? Қалай бір ерекше қылып дайындайыз? Бұның ерекшелігі өте қарапайым, және өте пайдалы. Жалпы тағамды жиі дайындайсыз ба? Тағамды жиі... Енді күнде дайындайым, күнде. Өткені күнде тамақ жеу керек қой. Үйде болған кезде. Егер де бір жаққа шығып кетіп жатса, онда басқа жерден, сол жерген жерімде тамақ жейім. Кәмшат, менің білуімше, сіздерді алдын ала... Мысалға, енді тағам дайындауды өзіңіз білсеңіз, мына мейкап жасау, жаңағы косметиканмен боянуды бір үйретеді екен. Мысалға, себебі барлық жерде кәсіби шеберлі гримерлар, жаңа визажистер болмайды, сондықтан өзіңіз оны білуіңіз керек. Болса да, әрқашанда көңілден шығып жатпайды. Жалпы біздің продюсеріміздің бастапқы, ең бастапқы қыздарды сол мейкап жасауға үйретеді, билеуге үйретеді, әрине. Сондай талаптары бар. Яғни біз барлығымыз өз-өзімізге, өз-өзімізді бояндырып, шашымызды істеп білу, бұл әр қашанда қолымыздан келу керек. Қолатын басты талап, е? Қандай керемет. Жаңағы өзің айтпақшы, ауылдық жерлерге барған кезде сен іздеп жүрмейсің ол, кім шашын істеп береді, кім бетінді бояп береді деп. Бұны білген негіз өзіңе жақсы. Осы бұрынғы енді кешеудің алтын құрамы дей берейікші, әзірге енді мүмкін басқа қыздардың өздерін қалай көрсететін, уақыт көрсетер. Дегенмен, үшеуіңіздің арасында Айдана, Жанар және Кәмшат, кім жақсы шаш үлгісін жасай білді, кім мейкапты жақсы? Мысалы, бәрібір біреудің икемі көбірек болады ғой. Айдана ол жағынан өте шебер болады. Енді мейкап жақсы жағынан мен білмеймін, егерде Айдана маған істесе, бұл оның макияжы маған ұнайма, ұнамайма, ол белгісіз. Әрбірі өзіңіз берсе. Әркім, иә, макияжды өз-өзімізге жақсы жасаймыз. Бірақ Айдана шашқа келген кезде өте шебер екен. Қандай керемет. Айдана, көріп отырсаңыздар. Айдана, сәлем. Сәлем. Салатымыз бір 10 адамға дайындап жатқан секілдіміз. Молынан болсын. Салатымызды
Камшат, енді соң уақытта... Манас менің бір помидорымды алып кетіпті, мына жақ қызанақты. Жеткілікті сияқты, мен қарап тұрым да. Бәсе. Сіз деген әңгіме барысында тез-тез турап жатсыз да. Енді әңгіме қызғанда солай ғой. Жалпы енді ауылда мысалға бауырсақ, әлде бір той болар кезде дайындалатын тағамдарды осылай ауылдың балалары, әйелдері бірігіп барып осылай жасайды ғой. Камшат, енді көрермендер көріп жүр ғой сізді жүргізуші болып жүргеніңізді, түрлі бағдарламаларда. Жалпы өзіңізге сенім сол қайдан келді, жүргіз алам, әлде жүргізім келеді деген сияқты. Әлде продюсердің қойған талабы сол болды ма, жан-жақты бол, Камшат, саған ол қажет. Бастапқыда бұл, яғни берілген мүмкіншілік болды, иә? Сен жүргізуші боласың деп. Мен оны бір сондай мүмкіншілік ретінде қабылдадым. Неліктен көрмеске, неліктен? Мүмкін жақсы шығар, мүмкін ұнап қалар, мүмкін. Мүмкін ақтай алмасам деген талап, ондай ой келген жоқ па әлде? Ол соның барлығын білу үшін бірінші соған бірінші қадам жасау керек болды. Ең бірінші жүргізген бағдарламаңыз қандай болды? Ең бірінші жүргізген бағдарламам... Егер мырза, кешіресіздер сөзім бөлгенге, маған май берсеңіздер. Ойлана тұрыңыз, иә? Маған май берсеңіздер, иә. Әлбетте. Май болса отандық өнім, құрметті көрермендер, отандық өндірушілерді қолдап жүріңіздер. Кішкене ұрқысымыз болады. Жалпы мында жеміс болғандықтан тұз салмаймыз. Тұзды біз бальзам қышқылымен және лимонмен алмастырамыз. Мен сізді қолдаймын. Майымыз болды, иә? Майымыз болды, иә. Сонымен, Камшат, қандай бағдарлама? Егер мен Манасқа сұрақ қойыншы, өзі тек сол сұраққа жауап. Күнбағыс майынан басқа зәйтін майын мысалы қосуға болады ма бұл салатқа? Әрине қосуға болады, зәйтін майы да пайдалы, керемет. Бірақ өкінішке орай қымбаттау тұрады, сондықтан енді бұл тағамды біз қол жетімді етуге тырысамыз. Отанымыздың өнімдерін де қолдана берсек болады. Қазір маған отанымыздың өндіріп жатқан майлары ұнайды. Қатты иісі де жоқ, сапалы, сондықтан соны қолдана берейік. Камшат, бірақ үйде зәйтін майын қоссаң болады міндетті түрде. Жарайды. Жарайды. Сонымен тамағымыз дайын, ойын бәрі. Салатымыз дайын. Камшат ханым, қалай ойлайсыз, мынау үйлесемін тарелкеміз? Өте керемет мынаны, мен негізі Манас. Өзім ғой таңдаған. Салатымыз мол екен, үлкенірек тарелке дайындау. Сонымен біз қара өрік, бұдан бөлек қияр. Но не деген дәрумен қызанақ, салат. Қызанақ. Алмұрт қостық кішкене. Және так. Қызыл. Қырық қабатымызды қостық, жасыл шөпті қостық, лимон қостық. Лимон, бальзам қыстық. Бұрыш қостық па? Жоқ, бұрыш қоспаймыз бұл жерде. Қоспадық және сарымай болды. Салатымыздың барлығын араластырдық, турадық. Енді дайын. Дайын, маған өккіш берсеңіз болады. Жүзімдерімізді тек үстінен сала саламыз. Жүзімдерімізді мінекей әшке келіп саламыз. Тураудың қажеті жоқ. Мінекей. Енді міне қызыл. Қызыл жағын, иә? Тураймыз қазір. Алматымыздың балғын алмасы қазір. Апорт. Апорт алмасы. Мерзім қазір. Сондықтан оны да тағамға пайдаланыңыздар. Біз тамсанып тұрғанша Манас бізге шаңшықларымызды әкелді. Енді салаттың дәмін татайық. Сонымен ауыз тиеміз. Мен бір шаңшықа бәрі ілінбейді әрине. Қайсы ілінді сол бола береді. Сіз бір шаңшықпен барлығын алдыңыз келіп жатыр. Өте ерекше үйлесім. Мен бірден ғашық болған бұл салатқа. Істеп міне әкеліп қойған кезде құрамына ғашық болған. Көкөніс пен жеміс жидек барлығы бір ерекше сондай дәм береді. Қияр, қызанақ, орам жапырақ пен өрікті төрт бұрыш етіп торап, барлығын араластырып, тұз бұрыш қосып, өсімдік майы мен бальзамикалық соусты құю керек. Соңында лимон шырынын сеуіп, жүзім мен үкіштен өткізілген алмамен әсемдеп ұсынылады. Астарыңыз дәмді болсын. Он шақты сыр бар әр әйелдің. Салаттың, пісірме, езбемен омлеттің. Брокколи, рукола, тмин, кинза қоспасымен, камамбер, ракфор, чеддер және ірімшікпен. Сырки су, тұз, бұрышы ұнтақталған. Сүйіспеншілікпен, шын жүректен жасалған. Етпен, етсіз де салмамен салмасыз. Бір майонез. Рецептері сансыз. Три желания майонеза.
Біздің бағдарламаға келіп, алтындай уақытыңызды бөлгеніңіз үшін, Кәмшат, біріншіден сізге үлкен рахмет. Біздің ең бас серіктесіміз, Три желания, Шедевр және Золотые горы брендтермен Eurasian Foods Corporation компаниясының атынан осындай кішкентай сыйлығымыз бар. Ауыр. Иә. Мынау да сізге, Манас, үлкен рахмет біздің бағдарламаға келгеніңізге. Құрметті көрермендер, сыйқырлы асы бағдарламасымен әркес дәмді ас әзірлеп, дастарханыңызды ерекше таңғажайып аспен толықтырыңыз. Хабар арнасында жолыққанша сау саламатта болыңыз. Желание кетчуба. Қызанақтар, қызанақтар, және тек қана қызанақтар.